Өңір басшысы Ғали Есқалиев қауіптің қақ ортасында жүрген бір топ дәрігерге мемлекеттік наградалар табыс етті. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен берілген бұл орден-медальдар ақжелгілердің жанкешті еңбегіне көрсетілген құрметтің бір көрінісі. Айта кетейік, өңірде қауіпті індетпен күресте 700 дәрігер алдыңғы шепте жүр. Тақырыпты тілші толықтырады. Оралдың салтанат сарайында өтілген шара коронавирус жұқпасымен күресіп жүрген медицина қызметкерлеріне көрсетілген зор құрмет болды. Жангешілікпен еңбек етіп уақытпен санаспай жүрген бір топ ақжелгілерге мемлекеттік наградалар, парасат, құрмет ордендері мен ерен еңбегі үшін шапағат медальдары салтанатты жағдайда табыс етілді. Облыс басшысы өзінің құттықтау сөзінде бүгінгі шараға 15 дәрігердің шақырылғанымен бірқатары дертке шалдыққанын, кейбірі жұмыста болып келе алмағанын айтты. Бұл марапат жұқпа басталған аянбай еңбек етіп, Гиппократ антына адалдық танытқан қызметкерлерге көрсетілген зор құрмет екендігі айтылды. Қазір үлкен мәселе ол дәрігерлеріміздің жетіспеушілігі. Енді қазір жақын арада біздің колледждеріміздің, институттарымыздың түлектері қазір қосылады сіздердің араларыңызға. Медициналық жабдықтар мәселесі бар, оны да осы аптада шешеміз деп айтуға болады. Жақын арада қосымша 250-ге жуық және қосымша төсек орындары ашылады екі медициналық мекемелерінің ауласында. Сонда әрине бұның барлығы сіздерге оң әсерін етеді деп сіздің еңбегіне оң әсерін етеді деп есептеймін. Сонда тағы да мың алғыс сіздерге. Бұл марапат тек сіздерге емес, сіздер арқылы барлық медицина саласындағы қызметкерлерге баршаңызға алғысымды білдіремін. Бүгінгі таңда облыстық провизорлық стационар науқастарға 72%-ға толыққан. Стационардағы төсек саны 717, 92 адамның жағдайы ауыр халде. Науқастардың 30-ы жасанды тыныс алу аппаратына қосылыпты. Батыс қазақстандық дәрігерлер науқас жандардың денсаулығын сақтау үшін еселі еңбек етуде. Облысымыз бойынша 700-ге жуық дәрігер мен 1800 медбике індетпен күресте жүр. Қосалқы қызметте тағы 500 ақжелгілер сырқаттарға ем-дом көрсетуде. Солардың бірі Бибігүл Айтбаева. Ол облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының бөлімше меңгерушісі болып қызмет атқаруда. Адамдардың сауығып шығуына адал қызмет үшін парасат орденімен марапатталды. Дәрігерлер науқастардың сауығы шығуына қолдан келген барлық жағдайды жасағанымен тұрғындардың аурудың алдын алу шараларын қатаң сақтауы қажет. Халқыма айтқым келеді, той топырды, жиынды азайтуға азайтуымыз керек. Бұл пандемияны жеңу үшін біздер деген карантиннің бүтіл жоспарларын сақтауымыз керек. Бүгінгі күннің батырлары саналған ақжелгілер қатарында облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының аға медбикесі Әлия Маужанова да бар. Медицина саласында 20 жылдан астам қызмет көрсетіп жүрген кейіпкеріміз дәрігерлермен қатар індетті жеңудің жолында бірнеше тәулік бойы үй көрмей отбасынан қашықта жүрген Ақтілеу жан қандай құрметке де лайық. Әлия мемлекет басшысының жарлығымен ерен еңбегі үшін медалімен марапатталды. Қазіргі таңда осы індетке байланысты медицина қызметкерлерінің жұмыстары өте ауыр. Енді барлығы да осы саланы өздері таңдап келгесін, қиындыққа төзіп, қолдарынан келген көмектерін көрсетіп жүр. Енді бәріміз бірге бірігіп, осы індетті деген тездетіп жеңеміз деп ойлаймыз. Әлемді жайлаған жұқпаны жою жолында батыс қазақстандық дәрігерлер аянбай еңбек етуде. Індетке қарсы тұрған олар ауруханадағы балалар бөлімшесінде де бүлдіршіндерді емдеп ажалға ара түсуде. Қауіпті қатерден қорықпай жандарын шүберекке түйген абзал жандардың арасында Салауат Ақдауып та бар. Ол облыстық жұқпалы аурулар ауруханасында реаниматолог дәрігер. Жанкешті жанның еңбегі әділ ескеріліп, ерен еңбегі үшін медалі табыс етілді. Бұл өте қауіпті ауру және оның бар екеніне көпшіліктің көзі жетті. Өйткені індетке іліккен әріптестеріміз, туыстарымыз, достарымыз бар. Ауырған адамдарды емдеу үшін біз дәрігерлер бар білімімізбен күш-жігерімізді саламыз. Әрине дәрігерлермен дәрі-дәрмектер жетіспей жатыр. Өте күрделі кезеңде мен жерлестерімізге сақтық шараларын қатаң сақтауды өтініп сұраймын. Ал мемлекет басшысының марапаты тек маған емес, барша ақжелгілерге көрсетілген үлкен құрмет деп білемін.
Күн сайын облысымызда 30-35 коронавирус инфекциясын жұқтырған адам тіркелуде. Ауру белгілері жоқ науқастар да көптеп саналады. Сол себептен өңір тұрғындары көпшіліктің қатысуымен өткізетін іс-шараларды шектеу керек. Сонда ғана жұқпаның кең таралмауына, пандемияны жеңуге әбден болады дейді дәрігерлер. Лоқпан Елеуір Үстемес Шанып, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.